Қазақтың қаршадай қызы әлем бишілерін мойындатты. 12 жасар балерина Шұғыла Әдепхан жуырда Қазан қаласында өткен халықаралық байқауда бірінші орынды иеленді. Жаста болса ұлт балетін ұлықтап, киелі би өнерін еншісіне алған талантты қыздың талабы зор. Келешекте қазақ балетін биіктетіп, Шара Жиенқұлова, Сара Көшербаева, Ләйлә Әлпиева сынды би шапалары салып кеткен сара жолды серпілтпек. Қазіргі қазақ балетінің жұлдызы небәрі 12-де. Әйтсе де талантқа тән талап пен еңбек арқасында талай белесті бағындырды. Былтыр өрлеу үш халықаралық конкурсында дипломант атанса, жуырда Ресейде өткен Маровска байқауында жүлделі орынды иеленді. Бәсекелестерім өте мықты болды, бірақ бұл бірінші жеңісім енді қиын болды деп айтуға болады. Бірақ осы бірінші орын алуға қатты талпындым. Қазақ ырымшыл халық. Шұғыланың да әке шешесі қыздарына әйгілі биші Шұғыла Сапарғалиқызындай биші болсын деп есімін ырымдап қояды. Осыдан болар Шұғыла балерина болуды бала жастан армандайды. 3 жасында би әліппесімен танысып, 9 жасында Алматы хореография училищесіне түседі. Өз құрбыларынан өзіндік мәнер, қабілетімен дараланған өнерпазды ел бишілері ғана емес, ұстаз да мақтан тұтады. Шұғыла өте талантты қыз, ол өзге шәкірттерімен талшыбықтай мүсін. Жүріс тұрыс, биге деген икем ерекше еңбек қорлығымен ерекшеленеді. Талпынысы таудай қызымыздың келешекте әлем сахнасын әрлеп, ұлт балетін ұлықтарына сенімім зор. Әлем көлеміндегі ірі байқаудан олжамен оралған жас биші кезекті дайындық үстінде. Талабы таудай өнерпаз таяуда Бішкекте өтетін би додасында бағын сынамақ. Қазақ балетінің қазіргі қарымын танытып, ел мерейін өсірмек. Жазира Исаева, Ержан Жаңбырбаев, ұлттық арна.